Ата-ана қарауынсыз жүрген қанша жасөспірім жауапкершілікке тартылды? Бір күнде жойылған граффити саны қанша? Адам қазасына әкеліп соқтырған жол-көлік оқиғасы тіркелді ме? Статистика алдамайды, сандар сөйлесін. Әр дүйсенбі сайын тәртіп сақшыларының атқарылған жұмыстарына назар аударыңыз. Қауіпсіз қала іс-шарасы кезінде 90-нан аса дерек анықталды. Бос уақыттарын үйден тыс өткізетін жасөспірімдердің қауіпсіздігіне полицейлер ерекше көңіл бөледі. Жасөспірімдердің тәртібін қадағалау және құқығын қорғау бүгінгі күннің басты мәселесі. Осы орайда Атырау қаласының аумағында қылмыстарды болдырмау, қоғамдық орындар мен көңіл көтеру орындарында жаппай төбелес пен жол-көлік оқиғаларының алдын алу және тағы да басқа қоғамдық тәртіптің бұзылуын анықтау мақсатында 10 және 13 қазан күндері аралығында қауіпсіз қала жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Шараның бір күнінде 40-қа жуық құқық бұзушылық дерегі тіркелсе, 3 күнде 90-нан астамы тіркелген. Атап өтсек, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442 бабымен 70, 200 бабымен 2, 127 бабымен 7, ал 434 пен 435 бабы бойынша 8 кәмелетке толмаған жасөспірімдер жауапқа тартылды. Құрметті ата-ана, жасөспірім балаңыздың түнгі уақытта көше кезуі мен қоғамдық орында қараусыз жүруі қауіпті екенін ұмытпаңыз. Тәртіп сақшылары есірткі туралы заңсыз жарнамасы бар 100-ден аса граффити жойды. Атырау қаласы аумағында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы жастар мен еріктілердің қатысуымен есірткі құралдарын жарнамалау жүзеге асырылатын сайттарға сілтемелері бар тыйым салынған жазуларды бояу бойынша бірнеше рейдтік іс-шараларды жүргізуде. Көп қабатты үйлер мен ғимараттардың қабырғаларында қаптап тұрған жазулардың ішінде улы зат саудалайтындардың сайттары мен жеке парақшалары бар екенін бәрі бірдей аңғара бермейді. Ол жазулар тұрақты тұтынушыларға ғана түсінікті. Шараның бір күнінде 20-дан астам граффити жойылса, жыл басынан бірлескен жұмыстың нәтижесінде есірткі туралы заңсыз жарнамасы бар 100-ден аса граффити жойылды. Айта кетейік, улы заттың сатылымын арттырып жарнамалаған тұлғалар қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Атырауда жыл басынан 300-ден астам жол-көлік оқиғасы орын алған. Қала аумағындағы жол ережесінің сақталуы, жаяу жүргіншілердің жолдағы қауіпсіздігі маңызды мәселенің бірі. Атырау қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальоны қызметкерлері белсенді азаматтармен бірлесіп, қала аумағында жол-көлік оқиғаларының көп орын алуына байланысты жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігіне ерекше мән беріп, жол қауіпсіздігін қадағалау, қауіпсіздік ережелерін бұзғандарды анықтау мақсатында күнделікті профилактикалық жұмыстарын жүргізуде. Жыл басынан бері жарақат алған және адам қазасына әкеліп соқтырған 300-ден астам жол-көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 24 адам қайтыс болған. Мәселен, Мұхамбетов Ермағанбетов көше қиылысында 1998 жылы туған Toyota Prado автокөлігінің жүргізушісі екінші дәрежелі жолдан шығып, қоғамдық көлікке соқтығысып, жол-көлік оқиғасы орын алған. Салдарынан автобустың 6 жолаушысы мен маркасы Toyota Prado автокөлігінің 2 жолаушысы Атырау облыстық ауруханасына жеткізілді. Құрметті көлік жүргізушілері, жол жүрісі ережелері мен жолдағы сақтық шараларына мұқият болыңыздар.